Президент 33-ші жазғы олимпиада ойындарына қатысатын Қазақстан құрама командасына мемлекеттік туды тапсырды. Қасым Жомарт Тоқаев үздіктер бақ сынайтын байрақты бәсекеге ең мықты спортшыларымыз бара жатқанын атап өтті. Олар ел намысын абыроймен қорғайтына сенім білдірді. Спортшылар рухтанып, аламанға аманат арқалап аттанған шарадан Асылбек Тойбек тарқатады. Бұл олимпиадаға қатысатындар үшін жауапты сәт. Себебі байрақта халықтың асқақ рухы мен абыройы бар. Сондықтан олимпиадаға баратын әр спортшының арманы көк туды олимп көгінде желбірету. Жеңіске әркімнің ақ бардаласа, кіл мықты спортшылардың ішінен суырылып шығып чемпион атану оңай емес. Сондықтан президент сайыпқырандарға қолдау танытып сәттілік тіледі. Ел намысын қорғау абыройлы міндет. Байрақты бәсекеге ең мықты ұл-қыздарымыз бара жатыр. Біз сіздерге зор үміт артамыз. Бүкіл халқымыз сіздерге жан күйер. Әрине, чемпион болу оңай емес. Қазақта намысқа шапсаң, алысқа шабасың деген сөз бар. Сондықтан жеңімпаз боласыздар деп сенемін. Мемлекет басшысы спорт тарихында өшпес із қалдырған жеңімпаздардың еңбегі әрқашан жоғары бағаланатынын жеткізді. Дарабоздардың даңқты жолын жастарда жалғастыратынына кәміл сенеді. Ол үшін елімізде қажетті жағдай жасалып жатқанына тоқталды. Елді мекендерде арнайы алаңдар салынып жатыр. Өткен жылдың өзінде 70-ке жуық спорт орталығы ашылды. Биыл тағы 200-ге жуық нысан салынады. Баршаңызға мәлім, ұлттық олимпиада комитетінде өзгерістер болды. Олимпиада ойындарына дайындық штабы құрылды. Тәжірибелі мамандарды шақырдық. Белгілі спортшы Геннадий Головкин келді. Әр салада осында өз ісінің нағыз шебері болуға тиіс. Сонда ғана нәтиже болады. Біз спортшыларға айрықша құрмет көрсететін еліміз. Мемлекеттік туды президент қолынан алған ұлттық құраманың капитаны Асланбек Шымбергенов қолдауды шын сезініп жатқандарын жеткізді. Париж олимпиадасында боксшыға үлкен сенім артылып отыр. Бұған дейін Азия, әлем чемпионы атанған ол лицензия алу үшін де алғаннан кейін де тынбай жаттығып жатқанын айтады. Біз спортшылар мемлекет тарапынан көрсетілген қолдаудың нәтижесінде тыңғылықты дайындық жасап, олимпиада ойындарының жолдамасына қол жеткіздік. Ел намысын абыроймен қорғау бізге сеніп тапсырылған аса жауапты парыз екенін сезінеміз. Өзімнің атынан және ұлттық құраманың капитаны ретінде барлық спортшылардың атынан көк байрағымызды Париж төрінде желбіретуге бар күш-жігерімізді саламыз. Ал Елдос Сметов осымен олимпиада ойындарына үшінші рет қатысады. Бұған дейін дзюдоист Рио-де-Жанейрода күміс, Токиода қола медаль иеленген. Бұл жолы да бағы мен бабын сынауға бел буған. Қазақ елін қуанышқа толы эмоция сыйлауға үміттенемін. Және де мақсатым артымыздан өсіп келе жатқан інілерімізге үлгі болу және сол жолда аянбай еңбек етудемін. Париж олимпиадасының төрінде көк туымызды көкте желбіретіп, әнұранымызды шырқатып, көк туымызды биіктен тұғырдан түсірмеуге, ел намысын қолдан жібермеуге бар күш-жігерімізді саламыз. Олимпиадашыларымыз бабында, дегенмен спортшылар дүбірлі дода алдындағы соңғы жаттығу жиындарын өткізіп жатыр. Сондықтан Қазақстан құрама командасының негізгі бөлігі кездесуге Алматы облысындағы Ақбұлақ олимпиадалық орталығынан бейне байланыс арқылы қатысты. Асылбек Тойбек, Асхат Әзіретханов, Жібек жолы.